2020 жылдан бері облыста бір қабатты шығыс жобасы жүзеге асырылуда. Тұрғын үй салуға бағытталған бұл бағдарлама осы жылыда жалғасын тапты. Әлеуметтік маңызы бар бастама баспанаға мұқтаж жандарға едәуір көмек. Жоба шеңберінде келер жылы 200-ден астам тұрғын үйлер бой көтереді. Өңірде жүзеге асырылып жатқан бір қабатты шығыс бағдарламасы әсіресе аудандар мен ауылды елді мекенге септігін тигізіп жатыр. Бірыңғай сәулеттік келбетке ие бұл тұрғын үйлердің қатары жыл сайын толығу үстінде. Бағдарламаның негізгі бағыты болып, жеке инвестициялар есебінен офтек келісім шарттары бойынша бір қабатты тұрғын үйлерді салып, кейіннен оны аз қамтылған көп балалы отбасыларға және халықтың әлеуметтік әлсіз топтары үшін сатып алу болып табылады. Алдағы уақытта облыс көлемінде 300-ге жуық баспана салу жоспарланған. Оның 93-нің құрылысы ауылдық жерде бой көтермек. Жаңа қоныс кілттері аз қамтылған көппалалы отбасы мен халықтың әлеуметтік осал топтарына беріледі. Ағымдағы жылы осы бағдарлама негізінде облысымыздың қалалары мен аудандарында жалпы ауданы 21 мың шаршы метрді құрайтын 265 тұрғын үйдің құрылысы жоспарланған. Бір қабатты шығыс бағдарламасы аясында салынатын үйлерге қаражат республикалық бюджеттен бөлінеді. Ал биылғы жоспарланған құрылыс жұмыстары жыл соңында аяқталады, дейді жауаптылар. Фатима Тиханқызы, Дияс Талғатұлы, Алтай Ақпарат.